Assalomu alaykum jigitlar. Qalaysizlar, klassdoslar? Bugun kechki Xudo qalasa jinalayıq. Qabul o'tganda maktab davrida tushirgan kaseta bor edi, so'ni olib chiq. So'ni barimiz bir jinalib bir ko'rik. Ko'rishguncha jigitlar. Өмірдің ширін өткен демлерін, балалықтың шоқлық еркеліклерін, мектеп жылдарында естеліклерін, бәрін бір естелі класстастарын. Тасыдық талай хаттарды қызларға, теңелген жүздері ай жұлдыздарға, жандыда тегебек жуан асларға, тұңғыш мұхаббат деп класстастарын. Сағындым, сағындым жастық жылларын, айтайық жиналған кеуіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сіздерді класстастарым. Сағындым, сағындым жастық жылларын, айтайық жиналған кеуіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сіздерді класстастарым. Бала едік мұғалімді күйдірген, қапа қылып жөнсіз қамап үйдірген. Уақыт болса озғыр ең жүйрек екен, үлкейіп қалып біз класстастарым. Бүгін сағыныштың жасы құйылсын, көздер қуанысып кеуіл сүйілсін. Ширын дидар бәрімізге бұйырсын, жақсы күнде көрісейік достарым. Сағындым, сағындым жастық жылларын, айтайық жиналған кеуіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сіздерді класстастарым. Сағындым, сағындым жастық жылларын, айтайық жиналған кеуіл сырларын. Қайдасы жастықта өскен достарым, сағындым сіздерді класстастарым. Жаздан ұқсап егізге, мектепке қатынадық біз бірге. Достарым қошласқысы келмей, 9-шы өтіп келер кезде. Қошласу кешесін өткеріп, аттестат қолға алғанымызда, ұстаздарымыз да бізге хайран, ер жетіп қалғанымызға. Ұстаздарымыз да бізге хайран, ер жетіп қалғанымызға. Класстастарым, сағынышларым, қоштасқым келмейді менің достарым. Класстастарым, сағынышларым, қоштасқым келмейді менің достарым. Көзімдегі қуаныш жастарым, кешіріңдер болса егер айып. Сонда да достарым, жыламай қоштаса
Kılaslaslarım, sağınışlarım, hoşlasqım kelmeydi mening dostlarım. Kılaslaslarım, sağınışlarım, hoşlasqım kelmeydi mening dostlarım. Kılaslaslarım, sağınışlarım, hoşlasqım kelmeydi mening dostlarım. Kılaslaslarım, sağınışlarım, hoşlasqım kelmeydi mening dostlarım.
Qatnadık biz birge Dostlarım qo'shlasqisi kelmey 9-nchi'ni bitkirar gezdi Qo'shlashuv keshisin o'tkerib Attestat qo'lga olganimizda Ustozlarimizda bizga hayron Yer jetib qolganimizga Ustozlarimizda bizga hayron Yer jetib qolganimizga Klaslarim, sog'inishlarim Qo'shlasqim kelmaydi mening do'stlarim Klaslarim, sog'inishlarim Qo'shlasqim kelmaydi mening do'stlarim Aman bolaya Allah tağla. Buna 45'lik mereken başlap, kişiden basıp başlamak üstlerine yapta saçın verip Allah tağla. Жыламай қоштасайық Klaslarim, sog'inishlarim Qo'shlasqim kelmaydi mening do'stlarim Klaslarim, sog'inishlarim
Klasslaslarim, sag'inishlarım, qo'shlasg'im kelmaydi mening do'stlarim. Klasslaslarim, sag'inishlarım, qo'shlasg'im kelmaydi mening do'stlarim. Klasslaslarim, sag'inishlarım, qo'shlasg'im kelmaydi mening do'stlarim. Birinchi bor senga qo'yganda qadam, bola edim hali sho'x judayam yosh. Mana o'tib ketdi yillar oradan, endi seni tark etaman ko'zda yosh. Xayr ustozlarim, xayr do'stlarim, xayr qo'ng'iroqning so'nggi ovozi. Sevimli daftarim, estaliklarim, boshlanar men uchun hayot parvozi. Xayr maktab yillarim, ustoz va murabbiylarim, yuragimda hayajon chorlamoqda hayot yo'llarim. Xayr maktab yillarim, senda qoldi sho'xliklarim, oh yo'q tilagim, oldinda ko'p orzularim. So'nggi bor bu yo'laklaringdan yurib, yodga oldim o'tgan bir necha yilni. Biroz bo'lsa-da shu damlarga qaytib, his qildim men o'sha beg'uborlikni.
ашып беру үшін сөз мектеп директоры Саламат Нұржановқа. Ассаламу алейкум, құрметті оқушылар, ұстаздар һәм меймандар. Бүгін ілім ең ұлы мақтанышымыз сүренің астында өткеріліп отырған, республика бойлап өткеріліп отырған соңғы қоңырау байрамыменен әммеңізді шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі күнде мектебімізде 402 оқушы тәлім тәрбие алмақта. Мектебіміз оқушылары 2024-2025 оқу жылы davomында көптеген жетістіктерге ерісіп келмекте. Районлық жекемге һәм мектеп білім беру бөліміне қарасты ұлыма білім беру мектептері 9-11 класс оқушылары арасында октябрь айында болып өткен пәндер аралық екінші басқыш олимпиадасында 14 пәннен жөнеліс бойынша 39 оқушымыз қатынасып, соның ішінде 4 оқушымыз жеңімпаз болуға ерсілді. 9 А класс оқушысы Амангелдиев Саламат информатика пәнінен, 9 А класс оқушысы Раубетова Шахноза химия пәнінен, 10 класс Бейсенбаева Гүлнар тарих пәнінен, 11 класс Болатбаева Фатима футбол пәнінен жеңімпаз болып, Рекс қаласының болып өткен республикалық үшінші басқыша қатынасып нәтижеге ерісіп келді. Мектебіміз білім беру талаптарына емес, ал жәмиеттік жұмыстарда белсене қатынасып, жоғары нәтижеге ерісіп келмекте. Атап айтқанда район көлемінде болып өткен жәрдектер талауында 7 А класс оқушысымыз Алтыбаева Динара район көлемінде сыйлы бірінші орынды алып, Қазақстан Республикасының сыйлы орындарды алуға миясар болды. Сондай-ақ 9 класс оқушылары Қазақстан Республикасында болып өткен құқық бұйрықтары талауларына қатынасып, сыйлы орындарды алуға миясар болды. Солай етіп, екінші орынды жеңіп алуға миясар болды. Сонымен бірге президентіміз тарапынан оқушылардың бос уақытын мазмұнды көркемдестіру, сана сезім, мәдени дәрежесін рауажландыру һәм спортқа тарту, хабар технологиялары һәм кітапқа оқуға болған қызығуларын ояту, оқушы қыздардың социалдық жедел тұрмысқа тарту, мектептен тыс білім беру һәм сабақтан тыс қызмет көрсету атырған әрқилы дөңгелек секцияларын оқушыларымыз қамтып алынды. Осы таңдауда мектеп оқушылары район көлемінде спорттың волейбол түрінен қыздарымыз сыйлап бірінші орынды алуға миясар болды. Сондай-ақ командаға ағза болу республикада екінші орын алуға миясар болды. Сонымен бірге мектебіміз оқушылары спорт тарауы бойынша да жоғары нәтижелерге ерісіп келмекте. Атап айтқанда мектебіміздің 6 класс оқушылары Қуанышбаева Айгүл спорттың күрес түрінен Қазақстан Республикасы чемпионатында сыйлы бірінші орынды, спорттың күрес түрінен 11 класс оқушысы Таңырбергенов Амдан Қазақстан Республикасы чемпионатында сыйлы бірінші орынды алуға миясар болды. Осы таңдауларға пән олимпиадаларына ұстазлардың салмақлы үлесі бар. Атап айтқанда өзбек тілі пәні оқытушысы Лара Қалқоразова, математика пән мұғалімдері Сақужамал Боранбаева, Насиба Бағылбетова, Гаухар Алланбергеновалар, ана тілі һәм тілі пәні оқытушылары Лиза Пайзулаева, география пәні оқытушысы Гүлпашин Амбеткадирова, информатика пәні оқытушысы Үміткүл Ұзақова, тарих пәні оқытушысы Гүлчат Камбелова һәм шет тілі пәні һәм бастауыш класс пән мұғалімдері Жақсыгүл Бекмұратова, Гүлжахан Исмаилованың районлық пән олимпиадаларында һәм тағы басқа да көрік таңдауларда жәмиеттік жұмыстарында жоғары нәтижелерге ерісіп келмекте. Сондай-ақ бүгін байрам кешесі имам болып келіп атырған, бұнан 45 жыл, 40 жыл, 30 жыл һәм 20 жыл бұрын келген жастарымыздың ұстазларына һәм тікелеушілерге, класс ата-аналарына, өмір соқпақларына ұшыртпақшы болып тұрған жас әулетті өз құшағына мехір беріп қабылдап атырған алтын ия мектебімізде үлкен байрам.
Соңғы қоңырау кешесі менен құттықтай отырып, жұмыстарыңызда һәм оқуларыңызда тасқын табыстар, шаңырақтарыңызға амандық тілеп қаламыз. Байрам және бір мәрте әмбеңізге оң бола берсін. Рахмет. Ендігі нәубет Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Миромонович Мирзиевтің тәбрігі оқып естіреді. Алламбергенова. Қадірлі перзентлерім, бәрінен бұрын сіз әзизлерді өміріңіздегі бүгінгі ұмытылмас қуанышлы уақия мектеп білімлендіруін табысты тамамлап, жетіклік аттестатын қабыл етіп атырғаныңыз һәм ғаресіз тұрмысқа қадем қойып атырғаныңызбенен қызғын құттықтаймын. Осы қуанышлы айымда мемлекетіміздегі 10 мыңнан астам мектепте мехрибан ұстазлар, құрметлі ата-аналардың қатынасуында соңғы қоңыраулар жаңлап, 450 мыңнан астам бүткеруші жастарымыздың құрметіне жақсы тілектер білдірілмекте. Әммеміз бұл пікірлерге шын кеуілден қосылған халда, үлкен арзу ниетлерменен келешек ережелерін дүзіп атырған ұл қызларымызға бұларды әмелге асыруда үлкен күш қайрат әумет табысылар тілейміз. Әсіресе мектепті алтын медалменен біткеріп атырған 11.500-ден астам перзентлерімізге 2000-нан астам күміс медал иелеріне оқу һәм ізленуде, жәмиеттік жұмысларда өз заманластарына бархула өрнек һәм үлгі болып келатырғаны үшін айрықша құттықтаулар һәм тілектерімізді білдіреміз. Сіздердің жаңа идея һәм басламаларыңыз, түрлі тараулардағы жетіскерліктеріңіз жаңа Өзбекстанды және де құдіретлі ететуін материалды һәм рухи тикарларды құруға шексіз үлес болып қосылатуына сенемен. Сіздердей өз күшіне сенген сенімлі жастардан, қадірден мектебіңіз, әзиз ұстазларыңыз һәм ата-аналарыңыз бүткіл халқымыз тек қана игіліклі жұмыслар һәм жарқын нәтижелер күтеді. Міне осындай жоғары сенімге бархула мүнәсіп болыңлар. Ұмтылу, ізлену һәм жаңалық жаратудан ешқашан шаршамаң. Ғаресіз тұрмысымызға қарай әслепкі қадемлеріңіз құтлы болсын, әзиз ұл қызларым. Рахмет. Енді құттықтау үшін сөз тәжірибелі ұстазымыз Қарақалпақстан халық білімдендіру ағласы Замира апа Көчегеноваға. Мархамат. Біткеруші оқушыларымыз бұның осы мектептің 45 жыл бұрын біткеріп кеткен, 40 жыл бұрын, 30 жыл бұрын, 20 жыл бұрын біткеріп кеткен оқушыларымыз келіп отырды. Әммесіне өзінің оқыған ана мектебіне қош келіпсіз дейміз. Біздер бұл мектепті емес, осы мектептің көне имаратын біткеріп едік. Бірақ осы мектептің парта үстелшіктерінің бәрін мен классымның балалары тасып еді уақытында. Міне бұл мектепті 62-ші жылдар басылап оқыды. Біздер енді тарихты көбірек білеміз серді істеп кеткеннен кейін. Міне мен 1983 жылы біткеріп келіп істеген болсам осы мектепте сол жылы маған бірден 9-шы класты берді. 9-шы класты біздер 20 күннен кейін А класты, Б класты, Лалахан екеуміз Лалахан уақытта аға жетекші еді. 2 айлап бақтаға алып кеттік міне. Бұлардың қандай оқушы екенін, кімнің қандай екенін әммесін сол жерде үйреніп келдік. 85-тен бастап соларды біткеткеннен кейін рухилық ағартушылық істері бойынша орынбасар болдым, халыққа тәрбие орынбасар деп айтатын едім. Одан кейін сөйде директор болдық, мына тұрған 30 жыл әммесін керек десеңіз істеп отырған мұғалімдер қатжарға енді нені айтамыз, қазіргі кейінгі уақытта жүдә дәстүр болып тұрды, біздің мектебіне келу, өзгеше балаларымыз бұл тек модаға айналып кетпей, кешеге мен әсебетке айналып деп қалар еді. Тек қана бір өздерін көрсетіп кету емес, расында да ана мектебін қадірлеу, өздерінің оқытқан ұстаздарын қадірлеу, өткен жылдарын еслеу, мектепке деген сүйіспеншілігін өздерінің балаларын
Usta, üzere karatasan da. Kamerada. Budan 5 yıl birінші жасамызға Hürmetli ұстазларым, hürmetli классластарым, қадірлі бүгін осы мектепті атлап кеткеніне 40 жыл болған достарымыз, 30 жыл болған, 20 жыл болған һәм мектебімізге биыл мінекей біткеріп, өздерін қоштасу алдында тұрған hürmetli оқушыларымыз. Міне қадірлі ұстазларымыз біздерді құслардың талапанындай ұядан ұшырғандай етіп, алтын ұямыз мектебіміздің өмір жолына ұзатқанына демде 45 жыл болып қалыпты. Атамыздың ұлы ұстазымызбенен қуанышымызды қойнымызға сыймай, бір жағынан бір-бірімізді қимпай тарқасқан көптен берлі көріспеген достарымыз, ұстазларымызбенен дидарласып жатырмыз. Табиғат низамлығы өкінішлі орай, сол дәуірде бір қатар ұстазларымызбенен класстастарымыздың дүниядан өтіп кеткеніне біздер үшін үлкен қайғы. Мен бейбенеп, білім берген, тәрбиелаған ұстазларымызға minnettarçылығымды білдіремін. 5 күндік дүнияның бүгінгі күніне жеткенімізге, сағынған достарымызбен, ұстазларымызбен көрісу несіп еткеніне Аллаға мың қатлы шүкірлер білдіремін. Сөзімнің соңында мінекей осы мектепте талапан болып келіп, қадем басып, 10 жыл білім беріп, біздерді тәрбиелаған ұстазларымызға һәм қадірлі мына тұрған здание мектебімізге 45 жылдық оқушылар атынан сауғамызды тапсыруға рұқсат етесіз. Ойнақ районынан елге белгілі халық қызметінде шаршамай тұғын ең білімлі, ең инсафлы профессорлар, академиялар, полковниктер дайым, ілімпазлар, президентіміздің беріп атырған бұндай нелеріне имтиятларынан пайдаланып, Құдайым біздің ойнақ районында осындай инсанлар Құдайым саны көбейе бергей. Ұстазларымызға Құдайым жаңа мектеп денсаулық ісімізге бақытқа жеткенмен. Құрметті ұстазларымызға айтқан рахмет айтайын, ұстазларыма деген қосыларынан үштеп айтып келмешімен. Шәкірт пайлы ұстаздың ұстазына, алым бұлар шыдамаса қысқанына, инсанның өміріне болған тұлға рахмет айтайық ұстазларға. Хаммесі ұстаз етіп жасамаған, көбірек тәртіп берер ата-анадан, бәршені перзентім деп тек сынаған, рахмет айтайық ұстазларға. Әлденде нәзік етіп болар бала деген, харфтен құралады сана деген, ұстаздың адам, ұстазсыз адам, адама боламай екен, рахмет айтайық ұстазларға. Har birinin taş күші бар бір басында, мінез құлқын құйылғандай қорғасынға, бақтың үшін байрақты берген қолға, рахмет айтайық ұстазларға. Екінші ата-анаң ұстаз деген, сенің үшін жасайды таш күшпенен, өмірдің соқпағына салып берген, рахмет айтайық ұстазларға. Амансызға, салам алейкум. Таңыз шырайлы қызлар, сіздерге өтіш бақыт тілеймін. Школ тамалап жатыр екенсіздер. Бұл болсын. Амансызға мечтасы болмысы қылсын дейміз, değil mi? Сондай. Сарапшаннан келді, Ержанов бар. Естелік сіздерге мектебімізге, мектепке, Сарапшаннан, коллективдің атынан сізге сауға. Міне, арамызда 45 жыл болып кеткен Нұржарық Мұса, Науайдан келіп отырыптың мектебімізге өзінің атынан сауға
Bahorning so'nggi kunlari tugar bolalik chog'lari jaranglaydi so'nggi qo'ng'iroq xayr maktabim xayr do'stlarim sho'xligim Afsus afsus sendagina qadringga men yetganimda men bag'ringdan uchib ketarman yangi hayotga oq yo'l tanlaysan sen bizga xayr maktabim xayr sho'xligim birinchi sevgim xayr xayr do'stlarim xayr maktabim xayr sho'xligim birinchi sevgim xayr xayr do'stlarim ishonmasdim necha yillar qalbimdagi tuyg'ularga faqat bugun men shuni bildim qanchalik jonim sen kerakliging menga yodimda sen yozgan maktub beg'ubor sevgi izhori Men Tepaxonova Abizariyevna 7-klassda ketdim. Allah. Ketgingda aytmasan. Qizim bilan shu bag'ri yo'lda sayla. Sharaflarni sinadığa bergen bunlar. Yerim bir muradida. Müsait bu balların kızlarını o. Ben uğraştım yetip havadan siz muratına. Size kapıda oturmuş. O kızlar Ay, Xudoy bergeni va shunaqa chekka beringlar.
Ceybat toyduk. Görüyorsunlar. Ağayında bu da. Жибратова O'zbekiston Umrbekunda. Temizler Kürtistan Şahiniyazımda. Şöyle bırakın devlet koymuş. Uksuz koyup anantayı oturmay olur. Nomraz kengis başları varmış. Nurcan Musa Şırvayev. İşonmazdım neçe yıllar
Moldan alan balık